Италиялықтар Сириядағы көне мүсіндерді қалпына келтіріп жатыр. Пальмирадан 15 ғасыр бұрын жасалған ер мен әйелдің мүсіні Римге жеткізілді. Олар Ирак пен Левант лаңкестік тобының археологиялық мұражайға шабуыл кезінде бұзылған. Реставраторлар құнды жәдігерлердің сынықтарын жинап, кем-кетігін 3D технологиясы арқылы қалпына келтірді. Мамандар жұмысты аяқтаған соң екі мүсін де Сирияға қайтарылады. Бұл операцияны Италияда Бірегей деп атайды. Оқ пен оттан көз ашпаған елде мәдени мұраларды қалпына келтіру жұмыстары бұған дейін жасалған емес. Бұл біздің көмек, Италияның Сирия мемлекетіне көрсеткен көмегі. Мүсіннің жетіспейтін бөлігін қалпына келтіру ол жоғалғанды қайтару тәсілді. Адамдарға болған жағдайды ұмыттырудың амалы. Мысалы, жер сілкінісінен кейінгі жағдай сияқты. Көп ұзамай мүсіндер Сирияға оралады, және қайтадан орнатқанға дейін күзетпен қорғалады.